Еліміздегі кәсіпорындар 30 мыңнан аса маманға мұқтаж. Бұл сұраныстан анықтау үшін жүргізілген сауалнама нәтижесінде белгілі болды. Оған 50 мыңнан аса мекеме қатысыпты. Қажеттілікті қамтамасыз ету үшін енді ұлттық палата кәсіпорындар мен колледждердің күшін біріктірмек. Бастама аясында дуалды оқыту шарттары жасалып, таңдап алынған мекемелердің тәлімгерлері оқытылады. Қазірдің өзінде 496 білім беру мекемесі мен 7 мыңнан астам кәсіпорынмен келісім шарт жасалыпты. Жалпы 583 оқу ордасы жұмыссыздарды кәсіптік оқытумен қамтамасыз етпек. Қазір колледждер жұмысшы мамандықтар бойынша тегін оқытады. 3 жыл ішінде кадрлар даярлауға арналған мемлекеттік тапсырыс көлемі айтарлықтай ұлғайды. Егер бұған дейін колледждерге бюджет есебінен жыл сайын 93 мыңға жуық студент қабылданып келсе, ағымдағы жылы олардың саны 142,5 мыңға дейін жетті. Биыл колледж студенттерінің стипендиялары 50% өсті. Жас маман жобасын іске асыру аясында 180 колледжді қайта жарақтандыру үшін республикалық бюджеттен 48 миллиард теңге бөлінді. Бұдан бөлек елде кәсіптік білім беру ұйымдарын теңдестіретін бағалау жүйесі әзірленді. Халықаралық стандартқа сай негізделген бастама колледж студенттерінің білімін арттыруға бағытталған. Мамандық бойынша жұмысқа тұруға да басымдық беріледі. Жаңа жүйені үкімет отырысында еліміздің бас мұғалімі таныстырды. Ғани Бейсенбаевтың сөзінше, бағалаудың бұл әдісі оқу ордаларындағы қызметтің барлық параметрлерін бағалауға жол ашады. Колледждердегі оқуға құлықсыз жастардың қатарын азайтуға да сеп болмақ. Бағалау жүйесі техникалық және кәсіптік білім ұйымдарындағы қызметтің барлық параметрлерін бағалауға мүмкіндік береді. Осы бағалау жүйесін қолдану техникалық және кәсіптік білім беру жүйесін 4 топқа, яғни 4 лигаға бөлуге мүмкіндік береді. Бұл ретте бірінші және екінші лигаға жатқызылатын колледждер алғашқы 100 технологиялық көшбасшыны қалыптастырады. Олар басқа колледждер үшін ресурстық тірек орталықтарын құрайтын болады.